Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде кәсіпкер. Біздің бүгінгі хабарымыздың кейіпкері республика бойынша инновациялықтың жоба болып танылған Бекіре Аралды фермасы және де оның нәзік жанды басшысы Тұрсынгүл Жақыпова. Ақтау қаласынан 18 шақырым жерде орналасқан Ақшықыр ауылында бой көтерген кәсіпорын Бекіре Аралды деп аталады. Бұл жоба Маңғыстау облыстық әкімдігінің аймақтық үйлестіру кеңесінде қолдау тауып, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қаржыландырылып отыр. Инновациялық жоба арқылы 25 адам жұмыспен қамтылды. Тұрсынгүл ханым, жалпы нәзік жандыларға қазіргі нарық заманында кәсіпкер болу оңай ма? Ол адамның өзінің ісіне, сана сезіміне байланысты сияқты кәсіпкер бол. Енді әрине ол кәсіпкер болам деген кәсіпкер бола салмайсың. Ар жақта қаражат болу керек. Бірінші үкіметте кәсіпкер болам дегенге де ақша бере бермейді ғой. Сондықтан өзінің сол басын бастап қаражатты жинап, ар жағында сол қаражатын болу керек сияқты. Сол кезде енді жағдайға қарап кәсіпкер болады деп ойлаймын. Мысалы, біреулер болады, өзінің ақшасын жинап, мен осындай бір қитақандай заттан бастап, мысалы, біреулер жаңағы зат әкеліп сатып, кішкентай жаңағы бір бутиктен бастап, сөйтіп жаңағы ақшасын жинап, әрі қарай өзінің қаржысын жинап, содан кейін барып кәсіпкер, ал жаңағындай тек бір жұмыстан шыға салып, мен кәсіпкер боламын дегенге мен оңай деп ойламаймын. Әлде де айтамын, тағы да айтамын, ол әйел ер адам деп мен айыра алмаймын. То что қаншама Қазақстанда мен қанша осы кәсіпті бастаған кезде әйелдер саммитінде болдым Астанада. Мен көп сол әйел азаматшаларды көрдім, кәсіпкер айналысып жүрген. Мен ойлаймын, ол әйелдер мен ер адамдар 50-50 тең істей алады. Сол өзінің қойған мақсатты, кәсіпкерлікті істей алады, жақсы атқара алады деп ойлаймын. Жалпы балық шаруашылығына қалай келдіңіз? Жоспарлы түрде ме, әлде кездейсоқ па? Қазіргі бағдарлама ғой, енді жаңа Қазақстан елінің мемлекет саясат іске асыру барысында елбасымыздың үлкен көмектерін телеп жаңа қаражаттар бөлініп жатқанда сондай жаңағы балық шаруашылығыменен айналысатын бір адамдар менімен хабарласты. Себебі енді жақын адамдарым өзін ағайын араласып жүрген, сол жұмысты қалай бастасақ болады, осындай жеріміз бар, сен соны алып кете аласың ба деп. Мен онда өзіммен енді мен сразу жаңа әрине тек те ойбай тек мен тек істеймін тек жан етемін деген жоқпын. Жалпы сосын жаңағы Астанаға барып қандай құжаттар керек, жеріміз бар дегесін, жерін ол жаңа Қызыл өзенінен жер бердің, оны мен өзім басқа жерге ауыстырайық, ол әр жағын жаңағы тоғын суы қиындау болады деп Астанаға қазагро жаңа финанс дейді ғой, сол жаңа менсельхоздың жаңа министерство ауыл шаруашылығына неткен өздерінің филиалдары бар ғой, жаңа қаражатпен көмектесетін ауыл шаруашылығымен айналысып сол кезде сол елбасымыздың жаңағы бизнес 2020 бағдарламасы шығып жатты. Сол кезде бастап бірінші жоспарын бастап сол жерін алғаннан кейін өзім сол осы істі қолға алдым. Енді жаңағы айтады ғой, енді учредительдер деп, сол учредительдер арқылы сол жұмысты мойныма жүк қылып неткеннен кейін өзім сол себебі негізі мен балық шаруашылығын енді бізге ол таныс. Мен өзім жаңағы аталарымыз өмір бойы сол балықпен айналысқан, менде сол құлшыныс пайда болды. Арал неге айналыспауға? Маңғыстау облысында қазір енді бекіре дейтін балықты ешқандай жаңағы нетуге болмайды ғой, аулауға болмайды. Теңіздің жанында отырып неге сол балықты өсірмеске үкімет өзінің қол ұшын беріп жатса деп соған басталып кетті. Мемлекет тарапынан кәсіпкерлігіңізге қандай көмек бар? Әрине мемлекеттік тарапынан көрсетілген көмектің мен дейтін әр уақытта да айтып өтемін, айта жүремін. Ұйықтасам да түсіме кіреді десем де өтірік айтпай ақ қояйын. Мен елбасының көмегіменен, бағдарламасыменен көп қаражат бөлінді біздің осы шаруамызға. Сол үкіметтің берілген көмегіменен салынды деп айта аламын. Себебі осы бағдарламаға кірудің өзі де әрине қиын болды, оңай болған жоқ. Мен Астанаға бардым, сол Маңғыстау облысы әкімшілігінен көп пайда көрдім, көмегін тигізді. Себебі тек қана жерді алып жаңағы бастаймыз дегеннен бастап осы Маңғыстау облысының бүткіл әкімшіліктері, мына ауыл шаруашылық жаңа басқармалары кәдімгідей өздерінің көмегін беріп қуанып осы біздің жаңа жобаны іске асатынына 100% сенімдігін білдіртіп біздер әр болып жатқан кәсіпкерлерге байланысты әр форумдардың бәріне қатыстым. Сол кезде жаңағы бүткіл сол жердегі кәсіпкерлерге қандай көмек бар соның бәріне бардым. Үлкен кісілердің алдынан өзімнің жобамды алып содан кейін бастап біздер осы мемлекеттің жаңағы бүткіл қандай көмек бар осы кәсіпкерлікке
осы балық шаруашылығын істейін деген адамға сол көмектің бәрін өзім сол жүріп керек құжаттарын дайындап бүткіл көмекті осы елбасының бағдарламасы бойынша 450 миллион теңге қаржы алынды. Қазіргі таңда кәсіпорынның тынысы қандай? Ашылғандарыңызға да біраз уақыт болды. Ашылғанымызға біраз уақыт өткенде осы кеше енді жалпы 2012-де ойбай тек жаңағы үкіметтік жаңа жобаны бітіру керек дегеннен кейін осы әкімшіліктер бұрынғы жаңа облыстың әкімдіктер сол кезде асығыс кішкене жаңа құжат жөнінде бітіріліп қалғаны рас. Енді себебі дейтін 2013-2012-де біздер кішкене тұрып қалдық, жаңағы қаражат жетіспей сол балықтарымыз алатын жеріміз жаңағы шабақтар ғой, енді біздер балықтың кішкентай шабағын алып әрі қарай біз өсіруіміз керек, жаңағы сол алатын сенген жаңағы астырханға сендік, солармен доғырласып ойбай тек жаңа астырхан алатын келейін ватыр, әне міне келейін ватыр дегенде ол сол жаңағы ресей елінде заңдар өзгеріліп бізге балық келмейтін болып тағы кідіріс болып қалды. Сонымен жүріп әйтеуір не керек сол мына ауыл шаруашылығы министерствоның жаңағы министрліктерінің қолдауыменен үлкен Астанадағы жаңағы рыбный комитет дейді ғой, жаңағы балық шаруашылығымен айналысатын комитеттердің көмектеріменен өзіміздің мына ауыл шаруашылық басқармасының көмегіменен әртүрлі хаттар жазылып біздің тарапымыздан көмек көрсетіліп сосын мына Атыраудағы бір жалғыз ғана завод бар ғой, олар әрине сатпайды халыққа, жаңағы икрасын жегізбейді, олар өздері икрадан жаңа аулап нетеді де әрі қарай жаңағы өздері жаңағы неге жібереді ғой, Оралға жібереді ғой, әрі қарай жібереді. Сол ол жаңағы үкіметтің тапсырысы болған, мемлекет тапсырысы болғаннан кейін сол мемлекет тапсырысы орындалып содан кейін бізге береміз деген тағы соларды күттік. Енді ақыр соны күткен еңбегімізге әйтеуір өзім барып осы 2014-тің 26 июнінде алып келдім. Кеше сол ақтүйенің қарны жарылып 5 шілдеде жаңағы айтады ғой официально сол балықтарымызды теңіз жаңағы бассейнге жіберіп жаңағы белуга деген балық енді өзіңіз білесіз, тіпті жаңағы жоқ балық қой, сол белугаға дейін алып келіп ол біздің енді Қазақстанда мақтана аламын. Қазақстанда жаңағы балық шаруашылығымен айналысатындар әрине асып тасып атпағанменен жалпы бар, бірақ олардың біреуінде де белуга деген балық ақ балық жоқ. Сол ең құнды ең қымбат икрасы жаңағы уылдырығы да қымбат балық қазір біздің сол өндірісте бағылып жатыр. Кадрлар мәселесі сіз үшін өзекті ме? Кадрлар мәселесі мен үшін әрине қиын. Мен түсінемін, Маңғыстауда жұмыссыз адамдар көп, жұмыссыз жаңағы жағдайы жоқ адамдар да көп, сол жұмыс күтіп отырған адамдар да бар. Мысалы үкімет тарапына жұмыс жасап өзінің жаңағы отбасына қаражат керек адамдарды мен түсінемін, бәрін білем, бірақ әрине бізге ол балық шаруашылығымен айналысу үшін ол білімді адамдар болғаны жақсы. Оны үйретіп әрине оқытып жатырмыз ғой, қазірдің өзінде қиындығын көріп жатырмын. Міне 2 ай болса да бала өсіргенімізге өзіміз жаңағы Балқашта ол 1-7 семинар болады, жаңағы оқытып келеді, үкімет тарапынан көмегі жаңа тағы қаражат бөлініп оқимын деген адамды оқып келеді. Ол 1-7 мысалы 3 ай 4 ай оқып келеді, 1 жылдарда жаңа лекция оқиды, нетеді. Енді бірақ енді жаңағындай балықпен айналысатын адамдар ол Маңғыстауда жоқ. Иә, кадрлар мәселесі өте қиын. Себебі осы біз ашылғаннан мен даже газетке де хабарландыру бердім, сосын біздер енді күтіп отырғанымыз осы алла бұйыртса икрадан шығарамын. Экранның екі киласын өзім Башкирияден алып келіп соны жаңа аппарат бар екен, соны содан өткізіп сол жаңағы мысалы 2 кило икрадан өзінің нормативі бойынша технологиясы бойынша 100 мыңнан аса дана балық шығады. Әрине оның үшін норматив пен қазақ өзінің жаңағы өлетіндері де бар, жаңағы кететін шығындар да бар. Соны есептесек менің ойымша жалпы сол жаңағы 60 мың 70 мың өзімізде сол ойлаған мощностымызға жаңағы күш несіне күш қуатына соған қалады деп мен ойдамын. Кәсіпкер болғысы келетін жастар саны аз емес, өзіңіздің азды көпті тәжірибеңіз де бар. Жалпы кез келген адам кәсіпкер бола ала ма сіздің ойыңызша? Кез келген адам кәсіпкер болады деп ол өте қиын айту, деп айта алмаймын. Кез келген адам, себебі мен өзімнің аралас жүрген адамдарым бар, бірге жүрген кезінде өзім де мысалы бір бастайм, осы кейбірде жаңа бастайм деп бастап артынан қиын болып тастап кеткен кездерім де болды. Сондықтан ол кез келген адамның қолынан кәсіпкер болу өте қиын, өзімнің ойым. Себебі ол дейтін үлкен жауапкершілік. Ол кәсіпкер болу үшін ол енді әрине ол жаңағы тағы да қаражатқа байланысты ғой. Сен
мысалы бір жерге барасың, саған үкімет тектен-тек жаңа бетіне қарап қаражат бермейді ғой. Үкіметтің бағдарламасына кіру үшін сен жаңа даже өзіміздің мына Қазақстан банктеріне мысалы мен кредит жаңа несие алдық қой, соның өзінде мысалы 5-6 ай жүресің. 5-6 ай жүресің. Оның бір документ құжаттары келіспей қалады. Жаңа экономическое заключение дейді. Мысалы мен өзім көп қиындық көрдім, себебі балық шаруашылығымен ешкім несие сұрап көрмеген. Оған жаңағы анализ жасау керек. Аналогический анализ дейді ғой, мысалы сонда қорытынды болу керек. Ол жаңа бірінен бірі сұрайды, жаңа нетеді, құжаттар жаңағы балықтың өсуін есептейді. Мысалы да ол когда жаңа айтады окупается, қай уақытта саған өзінің пайдасын көрсетеді. Сен жаңа өзіңе пайда, біздерде қалай, біз тек сразу жаңағы тек бірден тек пайда көруіміз керек. Ал бұл жерде менің қазіргі бастаған ісімізде пайда көру қиын бізге, әлі ерте. Мен қазір пайданы ойлап жатқан жоқпыз. Біз тек жаңағы балығымызды тек аман есен өсіріп халыққа біздің жаңағы дүкендерімізде адамдар нормально жаңағы жақсы бағада төмен бағада жеп сосын әрі қарай бізде енді мақсат көп мысалы да солай деп ойлаймын. Ол көп адамдар мысалы мен мақтанбаймын, бірақ мен сол балық бастадым деп үкіметке жаңағы жүгіріп ақша қаражат сұрап мына жолыма қаражат керек, тоғыма қаражат керек сөйтіп жүрген кездерде 5-6 осы біздің азаматтар болды Маңғыстаудан. Енді олардың бәрі қазір ешкім салған жоқ, солар қалды мысалы да. Сондықтан да ол кәсіпкерлік болу тек жаңағындай тек мен бола салам деген жоқ. Әрине кәсіпкер бола алады, өзінің жаңағы жинаулы қаражаты болса, артық салмақта өзінің қаражаты жаңағы үйінде жатса, сол ақшаны мен тағы да көбейтейін, сол қаражатымды ертең балама қалады, жаңа немереме қалады деп. Әрине олай сондай жаңағы өзінің жинаған ақшасы әрі қарай жеткілікті болса, онда әрине болады. А жаңағы біз сияқты несие алып әрі қарай үкіметпен көмек алатын болса, әрине ол тек оңай жол емес. Хабарымыздың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Қош келдіңіздер мына біздің балық шаруашылық фермамызға. Келіңіздер. Мына өздерің көріп тұрғандай кеше 4-5 шілдеде ашылдық. Осында шабақтарымызды жібердік. Өздерің көріп тұрғандай мына бассейндер жылына 60 тонна шығаратын қуаты. 60 тонна балық шығарамыз. Мына ең бірінші әкелген кездерде осы 5 июль күні ашылған кездерде мына жерде балықтың жаңағы өзім ұшырып алып келдім Алматыдан, Атыраудан. Сонда өздері жаңағы несі шамамен 5 грамм, 6 грамм болды. Қазіргенде әрине олар жаңағы ет жинап, тамақтану уақытында сулары жақсы, барлық жаңағы кислородтары уақытымен, өзінің уақытымен, сағатымен өзі дейді ғой, мына бүкіл немен келіп жатыр. Өздерің көріп тұрсыңдар, қазіргі мыналардың бәрін біз ауыстырып мына үлкен 6 метрлік жаңағы көлемі сол неге аудардыңыздар. Қазір біздің балықтың түрлері бар, ішінде белуга бар, жазылып тұрғанда русский осетр дейді, сибирский осетрлар бар. Соны қазір гибрид дейді, жаңағы гибрид деген балықтар ол жаңағы қызыл балық русский осетрменен жаңағы белуганың ортасына екеуінің жаңағы шыққан отандасқан түрі дейсіз ғой. Иә, отандасқан түрі. Жалпы балықтарды әкелу қиынға соққан жоқ па? Жоқ, конечно ол әрине ол өте қиынға соқты. Мына 45 градус ыстыда өзім мен Атыраудан сол самолетпен ұшырып алып келдім. Таңғы 3:30 бастадық жаңағы алдын ала кішкентай балықтар табақпен танап алып жаңағы бассейндермен олар бірінші ана пруттан алып келді өздерінің Атыраудағы, сосын ананы санап әр балықты 50 данадан 100 данадан әр арнап жасалған жаңағы пенопласты жаңағы не болады коробкаларда, соған жаңағы целлофанды мешокқа салып мұзын салып мынаяғына кислородын қарап суын соның температурасы асып кетпеу керек, жаңағы 25 градустан аспау керек. Солай жаңағы мұздатып сондай немен енді өте қиын жағдайда біз алып келдік. Аллаға шүкір енді жаңағы күтіміне келетін болсақ балықтарға қандай күтім керек? Қаншалықты күніне қаншалықты тамақтанады? 10 рет тамақтаймыз күніне. Әр 2 сағат сайын. Су мына өздерің көріп тұрсыңдар, ана система арқылы ауысып, барлығы жаңағы өзінің циркуляциясымен ана бірінші барабаны фильтрға барады, фильтрдан әрі қарай биологический фильтр дейді, сосын сонымен өтіп, сосын әрі қарай слип далаға кетеді, қайтадан сол суын ауыстырып тұрамыз.
Балықтардың жеміне келетін болса? Балықтардың өзінің жейтін жемдері әрине ол Қазақстанда бар, жаңағы шарлатын үлкен жаңағы өндірістер, бірақ ол әрине оның несі келіспейтін болып, сондықтан біз Ресей арқылы Голландиядан, сосын жаңағы Польшадан келетін жемдерді Ресей мен Москвадан жаңағы үлкен фура машиналармен сол транспорттан төлеп, бәрін сол толықтан жеткізіп отырмыз. Бекіре, қызыл балық, Қазақстанда Каспий теңізінде және Еділ жайық өзендеріне тіршілік етеді. Олардың дене тұрқы 2 метрден астам, салмағы 10-30 келі, кейде 80 келіге де жетеді. Бекіренің тұмсығы қысқа, доғал не сүйрік, бұртшалары тұмсығының ұшына жақын, жотасында 5-19, бүйірінде 24-30, ал бауырында 6-14 қырлы сүйектері болады. 50 жылға дейін тіршілік етеді. Бекіре еті дәмді, қара уылдырығы өте бағалы кәсіптік балық. Қалған кезде ол бір сағаттан астын түсеніп қалса, жарық болмаса, ол өліп қалады. Сондықтан кеше біз Астанада 3 миллион жарымға жаңа үлкен сүйіп түсеніп қалғанда автоматически өзі қосылатын, мынаяқта генератор сатып алып келдік, соны қосып қойдық. Енді ойлаймын, қорқыныш жоқ, енді генератор бұзылмайды деп ойлаймын. Сондықтан енді сүйіп күнде түсініп жатқан жоқ қой. Жалпы сүйіп түсініп қалған уақыттар болды, сол кездерде кішкене біздің қапылып, кішкене қорқып, сондай кішкене үрейлер пайда болды, бірақ ол кезде енді шығын болған жоқ. Қазір енді қосып қойдық, Құдайға шүкір. Өздері жаңаға, өздері нормативінен, өздерінің жаңа күтімінен солай өрсіп жатыр. Өздерінің көргенде, өздерінің жаңаға сибирский осетр деп отырқа. Осылар келген кезде бізге 400-300 граммдар, қазір көріп отырсыр ғой. Әжептәуір өсіп қалған. Бір кела жарым, бір кела 700-тіктер бар міне. Мен енді ойлаймын осы жаңа жылға дейін кішкене өссе, жаңағы ресторандарға, магазин үлкен дүкендерімізге қоюға болады деп та. Келіп сатып алуға болады, біз сата аламыз. Бұл балықтар осыдан да үлкейген соң мына бассейндерге көшетін болар. Әр үлкейген сайын біз оны этаппен бөліп бөле береміз. Мына циклді әлі қосқан жоқпыз. Себебі біздер өткен ыссы болғандықтан енді 60 тонна шығатын балықтың қуаты ол әлі толған жоқ. Себебі ол дейтін ертең күні жаңағы икрадан аппарат арқылы шығаратын ұйымдастырып жатырмыз, заказ тапсырыс беріп қойды, солар келгеннен кейін мыналардың бәрі түгел толықтырылады, сөйтіп өз орныменен осы мына жылына 60 тонна шығаратын осы мына қуатын беретініне осы жерде жұмыс түгел мына система дейді ғой, мына бассейндердің бәрінде балық болады, осы октябрьге дейін бүткіл осының бәрі толып болады. Хаус кешені ресейлік акватто ғылыми өндірістік кәсіпорынның технологиялық құрылғыларымен жабдықталған. Аквариумда орыс, парсы бекіресі, шоқыр, шабақ пен қортпа сынды бекіре тұқымдас балықтар өсіріледі. Аквариум ұдайы биологиялық, механикалық тұрғыдан тазаланып отырады. Жыл бойы судың жылылығы 22 градус көлемінде сақталады. Ерекше күтімнің әсерінен моллюскалар ерте дамып, 4 жылдан кейін өнім бере бастайтын болады. Ферма жылына 60 тонна бекіре тұқымдас балық етін шығарып тұрмақ. Алға қойған мақсаттарыңызбен бөлісе кетсеңіз. Алға қойған мақсат әрине осындай қиындықтың бәрін көріп, үлкен жауапкершілікпен үкіметтің алдында, елбасының алдында, халықтың алдында әрине салып, сол балықтарды бағып атқаннан кейін, ол тек балықтарды бағып, жаңа бетіне қарап отыру емес, әрине тамақ қылып елге тарату, сосын халыққа жұмыс қой, енді бірінші қойған жоспарымыз. Әрине әрі қарай біздерде жаңағы үкіметтің сол жаңа жобаны әлде де іске асырса, бізге мысалы Атырау облысы сияқты теңізге жіберу, сосын біздің қазіргі ойластырып жатқан неміз, мақсатымыз жаңағы сүрілеп дүкенге қою, жаңа айтады капитальный деп, сосын әрі қарай икра, енді біздің жаңа балықтарымыз өзіміз тағы да айтамын, белуга деп атамыз, ақпалып, ол енді тез өсетін, қазір өзіңіз көресіз бұйыртса, біз сосын уылдырығын шығаруға, әрі қарай сосын экспорт шетелдерге, сол біздің үлкен мақсаттарымыз.
аралды кәсіпорынның бүгінгі тынысы осындай. Балық шаруашылығымен айналысатын фирма болашақта тек қана ішкі нарыққа тауар ұсынбай, шетелді де өз өнімімен таңғалдырады деп кәміл сенеміз. Эфирде жүздескенше.